мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев референдумда дауыс берді ол астанадағы нөмірі 211-ші он өз таңдауын жасады содан кейін журналистер сұрағына жауап берді президент пікірінше көпшілік аэс салуды қолдаған жағдайда станция құрылысымен ең ұзық технологиялар бар халықаралық консортиум айналысуы керек бұл оңай мәселе емес үкімет талдау жасап тиісті келіссөздер жүргізуі керек деді